Облыста полиция департаменты және есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасы есірткісіз қала акциясын ұйымдастырды. Шараға жоғарғы оқу орындарының белсенді студенттері де атсалысты. Мақсат – есірткіге еліткен жасөспірімдерді қоғамдық кеселден қорғау және оның айналымына тосқауыл қою. Акцияға қатысушылар қоғамдық орындарда және көлік тізгіндегендерге есірткінің зияны туралы жарнама таратты. Бүгінгі таңда елде нашақорлықпен күрес шаралары күшейтілген. Адам өміріне қауіпті психотроптық препараттарға әуестеніп алып, соңында өкініп қалатындар жетерлік, дейді салық басқарма мамандары. Ағымдағы жылдың басынан 140 қылмыс анықталды есірткі саласындағы. Оның ішінде 95 сату фактісі, алайда заңсыз айналымнан 250 килограммнан аса әртүрлі есірткі алынды. Оның ішінде 6 килограммнан аса синтетикалық есірткі заттар алынды. Осындай статистика болды. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл басқармасымен әртүрлі алдын алу шаралар өткізіледі. Ол дәрістер, мектептерде және дөңгелек үстелдер, кең көлемді шаралар алдын алу. Студенттермен қатысуымен және полиция қызметкерлерімен бірігіп, осындай есірткіге қарсы алдын ала шаралар өткізіледі. Шараның басты мақсаты қала тұрғындары мен қонақтарын салауатты өмір салтын сақтауға шақырып, есірткі қолданудың теріс ұстанымын қалыптастыру. Жалпы осы шараға бірінші рет қатысып отырмын. Жалпы өзіме өте қатты ұнады. Шараның аты толықтай есірткісіз қала деп аталады. Осы Шығыс Қазақстан облысы бойынша полиция департаментінің бастауымен өтіп жатыр. Оған әрине біз қолдау көрсеттік. Бұл болашақта өзіміздің азаматтық қоғамда өмір сүргендіктен жалпы өзімнің позициям есірткіге жол ешқашан бермеу керек. 21-ші ғасырда бұл өте актуалды мәселелердің бірі деп табылады, өзім санаймын. Және осындай акцияларға қатысып, осы профилактика ретінде осы шыраға қатысуды жөн көрдім. Қазіргі таңдағы жеке адамның ғана емес, бүкіл ұлтқа қауіп төндіріп тұрған нашақорлық мәселесін алдын алу мақсатында біз бұл шыраға қатысып жатырмыз. Жалпы нашақорлық тек қана бұл бір ғана адамның ғана емес, бүкіл қоғамға қатерлі дерт деп санаймын. Тек қана университет қабырғасында емес, мектеп қабырғасында, тек қана осы және отбасыларда, отбасы жағдайларында мысалы сол жайлы көп әңгіме айтылса деймін алдын алу мақсатында, және де осы балалардың арасында интернет ресурсын көп пайдаланатындықтан интернетте де осы нашақорлықтан алдын алу жайында, оның қандай зияндары барлығы жайында көптеген ақпарат тартылса деген ниеттемін. Облыстық полиция департаментінің өкілдері есірткімен күрес шаралары өңірде жалғасын табатынын айтты. Қарақат Жақсылыққызы, Елнар Нұрайқанов, Алтай ақпарат.